Баршаларыңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге мен Еркеназ. Бүгін осындай нәзік әрі дәмді сүтті құс тортын жасайтын боламыз. Үйде бар заттармен жасалады. Өте нәзік болып шығады. Каналға тіркеліп, видеоны соңына дейін көруді ұмытпаңыз. Ең алдымен ыдысымызға сгущенка қосатын боламыз. Сгущенканың рецептісі менің YouTube каналымда бар, описанияда белгілеп кетемін. Енді оған жұмыртқамызды қосып, миксермен араластыратын боламыз. Енді бізде еріп тұрған сары май керек болады. Оны аз-аздан қосу арқылы миксерлейтін боламыз. Барлығын жақсылап араластырып болғаннан кейін, енді ұнымызға қопсытқышымызды қосатын боламыз, және де оны ыдыста араластырып аламыз, және де оны електен өткізіп, қамырымызға салатын боламыз. Ұнымызды салып болғаннан кейін, кішкене осылай араластырып аламыз. Көп араластырудың қажеті жоқ, және де миксердің ең жай жылдамдығында араластырамыз. Көп араластырудың да қажеті жоқ. Енді миксерлеп болғаннан кейін бізде осындай күшті қамыр пайда болады. Енді пергамент қағазын дайындап аламыз. Менде диаметрі 22 сантиметр. Осылай сызып алғаннан кейін керісінше аударамыз пергаментті. Видеода көрсетілгендей, енді оған 3 қасықтан қамырды сала отырып жаятын боламыз. Бір жері жұқа, бір жері қалың болып кетпеу керек. Мінекей мен 3 қасықтан салып отырдым. Сонда бізде 7-8 қамыр пайда болады. Мінекей осы қасықпен жайып алатын боламыз. Бір келкі болу керек. Қамырды бір келкі жайып алғаннан кейін, оны 180 градуста духовкада пісіретін боламыз 5-6 минутта. Енді крем жасайтын боламыз. Кремге бізге сливки керек, 33-35%, және де ол салқын болу керек. Холодильникте кемінде 4 сағатта тұру керек. Енді біз ыдысымызды аламыз. Ыдысымыз құрғақ болу керек. Ешқандай да су тимеу керек. Енді оған сливкиімізді құйып, қантты саламыз. Қантты көбірек салсаңыздар болады, аз салсаңыздар болады. Енді оны миксерлейтін боламыз. Миксердің де насадкасы ол су болмау керек. Енді оны араластырамыз. Ең жай жылдамдығынан ең үлкен жылдамдығына дейін араластыратын боламыз. Бірінші жылдамдығы, екінші жылдамдығы 30 немесе 1 минут сайын көтеріп отырамыз. Ол сіздердің миксерлеріңізге байланысты. Енді осылай араластырамыз. Көпіру керек және де үлкен болу керек, бірақ та көп араластырудың қажеті жоқ. Көп араластырсаңыздар іріп кетуі мүмкін. Кішкене қоюлау болған кезде миксерімізді өшіреміз. Бізде осындай пена болып шықты. Енді миксерімізді өшіріп, творожный сыр қосатын боламыз. Творожный сырды салып болғаннан кейін, ең жай жылдамдығында ғана араластырамыз. Себебі көп араластырудың да керегі жоқ. Жай ғана творожный сыр мен сливкиді бір-біріне қосып араластырсақ болды. Творожный сырды көп немесе аз қосуларыңызға да болады. Егер де сіздердің кремдеріңіз қатты болса, аз қоссаңыздар да болады. Крем өз формасын осылай ұстап тұру керек. Енді корждарымыз осылай пісіп болғаннан кейін, корждарымыз міндетті түрде суы керек. Суығаннан кейін ғана тортты жинайтын боламыз. Енді бірінші коржымызға осылай 2-3 қасықтан салатын боламыз. Мен 3 қасықтан салдым. Осылай араластырамыз. Ең алдымен бізде ыдыс керек емес сыртында. Одан кейін ғана біз кальцоны қоятын боламыз. Барлық корждарды да осылай жасап шығамыз. 3 қасықтан салып отырыңыздар. Егер де сіздерде крем артылып қалса, онда оны сыртын безендіруге жұмсаймыз.
Соңғы коржымыз біткеннен кейін оны целлофанмен жауып, холодильникке кем дегенде 4 сағатқа қою керек. Мінекей енді целлофанын алып жатырмын. Енді кольцоны алатын боламыз. Және де қалған креммен безендіретін боламыз. Сіздер өздеріңіз қалағанша безендірсеңіздер де болады. Немесе үй жағдайында мен сияқты безендіріп қойсаңыздар да болады. Жай ғана кремді жағып, оның үстін жемістермен әсемдесеңіздер де болады. Мен осылай әсемдеп клубника қойып шықтым. Сіздер әртүрлі жемістер немесе шоколадпен безендіріп қойсаңыздар да болады. Ол өздеріңіздің қалауларыңызға қарай. Бізде осындай нәзік, дәмді торт шықты. Отбасыларыңызға ұнайды деген сенімдемін. Сіздерге ас болсын.